Сәлем достар. Бүгінгі кинотаймда 2000 жылы жарық көрген Дом большой мамочки фильмі. Жасырын ит төбелестері өтіп жатқан кезде бандиттер ФБР агентін ұстап алып, оны иттерге тастап жіберді. Кенеттен бір азиялық айналасындағының бәрін соққыға жыға бастады. Сөйтсе, оның бетпердесінің астында басқа ФБР агенті Малкольм Тернер жасырынған екен. Что, такое я вам не нравлюсь? Ғимаратқа қаруланған арнайы топ баса көктеп кіріп келді, ал Малкольм өз серігі Джонды құтқаруға жүгірді. Малкольмнің киім ауыстыруға әуестігіне байланысты әріптестері үнемі оны мазақтайтын. Шерри Пирс жаңалықтардан бұрынғы күйеуі, өмір бойына сотталған қылмыскер түрмеден қашып кеткенін естіді. Әйел дереу қашу керектігін түсініп, ұлы Трейнсті заттарын жинауға жұмсады. Шерри соңғы сәтте қашып үлгерді. Банк тонау кезінде Лестер $2 миллион ұрлаған еді. Ол ақшаны табу мүмкін болмады. Шерри сол банкте жұмыс істеген. Мүмкін, ол оның сыбайласы болған шығар, бірақ сол кезде полиция оның кінәсін дәлелдей алмаған. Қазір ол қашып жүр. Егер Шерриді тапса, онда қашып кеткен қылмыскерді де табуға болады. Малкольм мен оның серігіне Шерридің әжесінің үйін аңду тапсырылды. Жергілікті апалар жаңа көршілермен танысу үшін оларға бәліш әкеліп келді. Осы сәтті пайдаланып, Малкольм Хэтти Мэй Пирс, яғни үлкен мамочка, аталып кеткен әженің үйіне бақылау камераларын орнатып үлгерді. Барлық апалар өте мейірімді, тек Хэтти Мэйдің өзі ғана ашулы еді. Ол бәлішін үстелге қойып, асығыс үйіне жүгіріп кетті. Джон оны тоқтатуға тырысқанымен, іш өтуге қарсы тұру мүмкін болмады. Соңғы сәтте Малкольм өз ізін байқап қалды. Оған бәрін аяқтауға аз ғана уақыт керек еді, бірақ сол кідірістен серігінің жұмыртқалары зардап шекті. Боже, дай же мне добраться до туалета, пока меня все не разнесло. Ух! Дәл сол дәретханада Малкольм тығылып отырған еді. Ол Хаттидің ішек мәселелерінің қаншалықты үлкен әрі сасық екенін толықтай танауымен сезініп үлгерді. Сол сәтте Хатти душқа түсуді ұйғарып, Малкольм оның керемет мүсініне еріксіз тамсанып қарады. Я столько страшного видел в жизни, но это была такая задница. Қайта қылмысқа барған бұрынғы тұтқын Шерридің үйіне жасырын кіріп, ұлының дәрілерін тауып алып, оларды жазып берген дәрігердің атын білді. Агенттер Хэтти Мэйдің бірнеше аптаға құрбысының үйіне кеткенін анықтады. Осы мүмкіндікті пайдаланып, Малкольм мен оның серігі оның үйіне кіріп алды. Сол кезде дәл уақытында Шерри телефоны шалып қалды. Ол әжесіне сәлем бергісі келгенін айтты. Куәгерден айырылып қалмас үшін Малкольм өзін үй иесі ретінде көрсетіп, яғни Хэтти Мэйдің рөлін ойнап, оны қонаққа шақырды. Енді Малкольм өзінің ең сүйікті ісімен айналысуы керек болды, басқа адам болып көріну. Джон гардеробты реттеп жатқанда, Малкольм жаңа бет пішінін жасап, Хэтти сияқты сөйлеуді жаттықтыра бастады. Түн ішінде силиконнан бетперде мен денені толық көрсететін арнайы костюм дайындалды. Таңертең Шерри ұлымен бірге әжесінің үйіне келді. Есік алдында оларды күлімдеп қарсы алды. Посмотри на себя, я с трудом тебя узнаю. Малкольмге бұл сүйкімді әйелді құшақтау қатты ұнады. Ал Трент болса, әжесінің үйінде болатынына қуана қоймады, бұл жерде тіпті бассейн де жоқ. Юбканың астынан Малкольмнің жіңішке аяқтары көрініп қалды, қажетті өлшемдегі аяқтар әлі дайын болмаған еді. Отбасы ашығып қалған. Ал мәселе Малкольмнің мүлдем тамақ жасай алмайтынында. Оның үстіне бетіне жапсырылған жасанды терісі де ажырай бастады. Сол сәтте Джон жүгіріп келіп, оған біраз грим беріп үлгерді. Бірақ көрші үйден шыққан әжей Джонды қуып жіберді. Малкольм табаға 1 килограмм май ерітіп, оған шұжық тастады да күйіп қалды. Осы арада ол Шерриден осында не себепті келгенін сұрауға тырысты. Бірақ әңгімеге жанып кеткен ет кесегі кедергі болды. Ал кешкі асқа көз салудың өзі ауыр еді. Бірақ не істеу керек? Әжесі шошқа майына көкөністерді қуырып, барынша тырысты. Кенеттен біреу есік қақты. Малкольм сасып тапаншасын дайындады. Алайда бұл жай ғана әженің жігіті екен, ол әжені сүйе бастады. Хатти оны итеріп тастады, бірақ қырсықпен өзі үйге кіріп, сүйіктісінің немересімен танысып алды. Бен Хаттидің біртүрлі көрінетінін байқады. Ол бұрынғысынан әлдеқайда көріктеніп кеткен еді. Ал Лестер Тренттің дәрігерінің кабинетіне жасырын кіріп, Шерри соңғы уақытта қандай дәріханалардан дәрі алғанын анықтады. Көрші апалар Хаттиді жаңа көрші ақ нәсілді ер адаммен кездесіп жүр деп күдіктене бастады. Түннің ортасында Малкольм күтпеген жаңалық естіді. Хатти осы маңайдағы жергілікті босандырушы екен. Енді ол дәл қазір біреудің босануына көмектесуі керек болды. Не надо! Я же сказала, сдвинь ноги! Они не сдвигаются! Тогда ясно, почему ты забеременела. Джон жедел жәрдем шақыруға уәде берді, бірақ сол уақытқа дейін Малкольмге жағдайға икемделіп, сәбиді май мен ас үй қысқашының көмегімен босандырып алуға тура келді. Кездейсоқ болса да Малкольм, яғни Хатти, баланы сәтті дүниеге әкелуге көмектесіп, өзіне тамаша босандырушы деген атаққа лайық екенін дәлелдеді.
Таңертең маскасы толықтай түсіп қалды, сондықтан Малкольм терезеден қашып шығуға мәжбүр болды. Қашып бара жатып костюм ағашта қалып қойды. Ол оны жұлқып алып, соңғы сәтте лақтырып жіберді. Шерри есікті ашқанда Малкольм өзін электрикпен деп таныстырды. Сөзінше, Хатти есі қоңырауын жөндеп беруді өтінген екен. Осылайша ол отбасыны өзін әжесімен таныс екеніне сендіре алды. Трент оған 1-2 карате әдісінде көрсетіп үлгерді. Шерри ұлын баскетболға апармақ болды, ал әжесі де олармен бірге барғысы келді. Бірақ оған Бен қайтадан сыйлықтармен жабыса бастады. Үстіне көрші әжелер де келіп, оны өздерімен бірге өзін-өзі қорғау сабағына ертіп кетті. Сабақты күзетші Нолан жүргізді. Ол әжені белінен асырып лақтырып, кейін аяғынан шалып құлатты. Малкольм мұны тым өрескелдеп шешіп, Ноланға сабақ бермек болды. Бүкіл әжелер қуанып қалды. Бүгін олардың зұлымы жазаланды. Кенеттен Нолан Малкольмнің паригін жұлып алды, ал агент оны әшкереленіп қалдым деп ойлады. Алайда таңғаларлығы әжелердің бәрі парик киіп жүрген екен. Қарттар өзінше болып жүрген Ноланды сабап тастады. Сол уақытта Джон Шерридің үйін тінтіп, оның қылмысқа қатысы бар жоғын дәлелдейтін айғақтар іздеді. Бірақ ештеңе таба алмады. Трент үйде отырып көңілсіз күй кешіп отырды. Ол үлкен балалардың оны баскетбол алаңынан қуып жібергенін мойындады. Малкольм бұл дөрекілерді жазалауға шешім қабылдады. Әжесі алаңға келіп бұзақыларға 2-2 ойнауды ұсынды. Бірақ балалар Трентті мазақтауды жалғастырды. Сонда Малкольм өзінің көлемді формаларын пайдаланып, оларды жан-жаққа ұшыра бастады. Ойын аяқ жағында қатты бір даңқпен, жоғарыдан лақтырған доппен аяқталды. Дәл осы сәтті қасынан өтіп бара жатқан Нолан көріп, күмәндана бастады. Айлакер Малкольм, әже кейпінде жүріп, Шерриге сол электрик Малкольммен жақынырақ араласуға кеңес берді. Егер өзі жас болғанда әлгі еркекті қолдан жібермес еді. Шерри Джимге былғанып, халатын шешіп тастады. Ал Малкольм оның мүсініне тамсанып, сілекейін жұтып қарап отырып, орындығынан құлап кетті. Кейін костюмсіз күйде Малкольм отбасына бірге балық аулауға баруды ұсынды. Рас, ол балықшы ретінде де, электрик ретінде де ештеңеге жарамайтынын көрсетті. Бірақ өзінің шеберсіздігімен Шерриді күлдіріп, онымен жақсы уақыт өткізді. Сонымен қатар Трентпен де тіл табысып, достасып кетті. Агент үміттеніп отыр, жақында олардан маңызды ақпарат алады деп сенеді. Осы кезде Лестер қару сатып алды, сатушыны $100 алдап тастады. Ал Джон өз серігінің шамадан тыс романтикаға беріліп кеткеніне ашулы, себебі Шерриді тұтқындау уақыты келгенде, бәрі өте ыңғайсыз болуы мүмкін. Алайда Малкольм әйелдің кінәсіз екеніне сенімді. Осы уақытта Нолан ФБР агенттерін аңдып жүріп, олардың үйіне баса көктеп кіріп келді. Ол бұл екеуін ауытқыған, қауіпті адамдар деп ойлады. Агенттер оған істің шын мәнін айтуға мәжбүр болды. Егер Нолан ешкімге тіс жармайтын болса, Малкольм оған ФБРден жұмыс тауып берем деп уәде етті. Шерриге қорқынышты түскірді. Түсінде Лестер оның өміріне қайта кіріп келген екен. Сол түні ауа райының нашарлауынан жарық сөніп қалды. Қатты қорыққан Шерри әжесінің төсегіне келіп жатты. Сол сәтте ол арқасына бірдеңе тірелгенін сезінді, фонарик сияқты. Ал бәлкім, бұл мүлде фонарик болмаған шығар. Малкольм болса Шерримен қатар тәтті ұйқыға батып шықты. Таңертең оянғанда көзіне Джон түсті. Серігі екеуінің арасында әлдебір жақындық барын байқап қалған сияқты. Джон алаңдап отыр. Егер Шерри шынымен Лестерге көмектескен болса, оны түрмеге отырғызуға тура келеді. Келесі күні отбасы шіркеуге құлшылыққа барды. Дін қызметкері осы жолы қауымның бір мүшесіне сөз бергісі келді, ал таңдау Хаттимиге түсті. Малкольм мінберге шығып, қосарлы өмір туралы сөз бастады. Бұл арқылы ол Шерриге жанама түрде қысым көрсеткісі келді. Ол кейбір адамдардың бәрінен жасырып жүрген қара істері туралы ой қозғады. Мои мысли в том, что наши тайны разъедают нас изнутри. Хатти барлығын шын жүректен мойындауға шақырды, өйткені ақиқат оларды азат етеді. Малкольм уағызын көңілді биімен аяқтап, соншалықты шабыттанып кетті, тіпті өз рөлін 70 жастағы әже екенін ұмытып та қалды. Сол сәтте агент үйде біреудің тіміскілеп жүргенін естіп, қаруын суырып алды. Бірақ бәрі басқаша болып шықты. Бұл оның туған күніне арналған туыстары дайындаған тосынсы екен. Сюрприз, бабушка! Мне кажется, бабушка не любит сюрпризы. Нолан Малкольмнің тапаншасын тартып алды. Ол баяғыдан бері нағыз қаруды қолына ұстап көруді армандаған еді. Кешкі мереке кезінде жоғарғы қабаттан тағы бір шу шықты. Бірақ бұл жолы бұл жай Трент болды. Оның бөлмесінде Малкольм балық аулаудан түскен суреттерін көріп қалды. Сол кезде ойыншық салынған сандық құлап кетіп ашылып қалды. Бұлай қарағанда жай ғана сандық сияқты еді, бірақ ішінде қос түбі бар болып шықты. Дәл сол жасырын бөлікте ұрланған $2 миллион жасырылған екен. Ты ничего не хочешь сказать бабушке? Хатти көңілі қалғанын жасырмады. Ол жасырылған ақшаны көрсетті. Оларды көрген сәтте Шерри абыржып жылап жіберді. Енді оғанда Трентке де тағы да қашуға тура келетін сияқты. Дәл осы кезде Лестер полицейлерден Хатти Мэйдің қайда тұратынын біліп алды. Шерри әжесіне бар шындықты айтты. Лестер оның сейфінің кілтін ұрлап алған.
Сірә қамауға алынбас бұрын ақшаны Тренттің сандығына тығып кеткен. Шерри бұл ақшалар жайлы мүлдем білмеген, әрі тонауға еш қатысы болмаған. Мұны естіген Малкольм соншалықты қуанып кетті де, Шерриді құмарлана сүйіп алды. Ол бәрін жөнге келтіретінін айтып, бөлмесіне қарай жүгіріп кетті. Бірақ бөлмесінде төсекте жалаңаш Беннің жатқанын көріп, аң-таң қалды. Ол өз үлкен мамасын асыға күтіп жатқан екен. Кеш қызып жатқанда үйге нағыз Хатти Мэй оралды. Джон оны тағы да тоқтатпақ болып еді, тағы да одан соққы жеді. Агент оған бұл кештің оның құрметіне ұйымдастырылғанын айтып, көңілін орнына түсірді. Әйел таңырқап қуанып, жатын бөлмесіне киім ауыстыруға кірді. Дәл сол сәтте бөлменің екінші жағынан Малкольм көрініп қалды. Содан кейін Джон Ноланға үйге шын мәнінде үлкен мама қайтып келді, оны жасырын ұстай тұруын сұрады. Ал нағыз Хетти Мэй Бен мен оның көрші әйелмен төсекте жатқанын көріп, ашуға булығып, қолына таяқша алып, Бенді жазаламақ болды. Бірақ Джон оны биге шақырып, ашуын басқа жаққа аударды. Ноланға үй иесін сыртқа шығару тапсырылған еді, бірақ ол шатысып, шын мәніндегі Хатти Мэйді, яғни үйдің нағыз қожайынын үйден қуып шықты. Сол уақытта Лестер Шерри мен баланы алып кетуге дайындалып жатты. Бірақ Шерри алдымен әжесімен қоштасқысы келетінін айтты. Хатти қатты көңілі түсіп, ренжіді, өйткені ол немересін көп уақыттан кейін көруі болатын. Сол кезде Нолан Лестердің қолындағы қаруды байқап, өзі де тапаншасын шығарды. Бірақ оқ-дәрі салғышын түсіріп алды да, өзін өлтірмеуін жалына сұрай бастады. Дәл сол сәтте терезеден үйге Малкольм секіріп кірді. Екі Хатти Мэй бір-бірінің қасында қатар тұрып қалды. Джон тапаншаны қылмыскерге бағыттап еді, өзі қолынан жарақат алды. Сол кезде екі үлкен мама Лестерге тап берді. Малкольм қылмыскермен айқаса бастады. Киген костюмінің арқасында Лестердің соққыларын тіпті сезбей жатты. Бірақ Лестердің бір соққысы Малкольмнің бетіндегі масканың жартысын жұлып әкетті. Агент оған шешуші соққы жасап, есінен тандырды. Трент Малкольмді көрген сәтте көңілі қалып, үстіге жүгіріп кетіп қалды. Ал Малкольм Лестерді ақырына дейін ұрып жығып, жан-жағынан қол шапалақтау естіді. Қылмыскерді полиция алып кетті, ал Джонды жедел жәрдем көлігімен ауруханаға алып кетті. Сол кезде Шерри бұл бүкіл спектакльдің өзін өтірікке итермелеу үшін ұйымдастырылғанын түсінді. Малкольмнің барлық сөздері мен әрекеттері шын емес, бірақ оның сезімдері шынайы еді. Барлығын түсіндіру үшін Малкольм шіркеуде бүкіл қауым алдында сөз сөйлеуге шешім қабылдады. Ол Трент пен Шерриден кешірім сұрады. Оның дауысы да, үлкен денесі де жалған болды, бірақ жүректен шыққан сезімі шынайы еді. Малкольмді шынайы Хатти Мэй қолдап, немересіне сол жақсы жігітті құшақтауды ұсынды. Фильмнің толық нұсқасын Telegram каналымыздан көре аласыздар. Каналдың дамуына ықпал етіп, каналға тіркеліп, лайк, комментария қалдырайық. Келесі кинотайымда кездескенше бір-бірімізді қолдайық. Аман болайық.